Оразалы Жұмабеков атындағы жалпы білім беретін тірек мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Қожахметова Алтын Бекбергенова. 4-ші сыныптың жаратылыстану сабағы. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы пайдалы қазбаны өндірудің зияны бар ма? Сабағымыздың мақсаты: кейбір пайдалы қазбалардың бор, тұз, әктас, саз, мұнай, гранит, көмір, табиғи газ қолданылу саласын анықтау. Қазақстанның негізгі пайдалы қазбалары өндірілетін кен орындарының карталарын көрсетті. Алынған нәтижені оқушы таңдаған формада ұсыну. Психологиялық ахуал. Ғажайып жылулық шынжыр арқылы жылулық шеңберін құрайық. Бүгінгі сабағымыздың жұмыс ережесімен келісіп алайық. Сабақта бір-бірімізді сыйлаймыз, тыңдаймыз, уақытты үнемдейміз, нақты дәл жауап береміз. Сабақта өзіміздің шапшаңдығымызды, тапқырлығымызды көрсетеміз. Сабаққа белсене қатысып, жақсы бағаламыз. Бүгінгі сабақта сендердің білетіндерің пайдалы қазбаларды өңдеудің қандай зиян екенін түсінесің. Бүгінгі сабақтың тірек сөздері: террикондар, сырғыма, опырылу. Ой қозғау, ойлан. Жер бетіндегі сызаттар, жарықшақтар қандай себептерден пайда болуы мүмкін? Жауап бер. Карьер. Негеш пен Эврика көмір өндіретін карьерге барып, түрлі құбылыстарды байқады. Олар өз көргенін модельдеді. Балалар не туралы айтқысы келді деп ойлайсың? Оның пайдалы қазбаны өндіруге қандай қатысы бар? Пайдалы қазбаларды жерден қазып алу жердің барлық қабығына әсер етеді. Жер бедері бұзылады, таулар мен жазықтар өзгереді. Шахта мен карьердің қазылу әсерінен сырғыма, опырылу сияқты құрылыстар орын алады. Осылай литосфера өзгеріске ұшырайды. Пайдалы қазбаларды қазып алғанда тек пайдалы заттар ғана емес, қолданылмайтын бос тау жыныстары да сыртқа шығарылады. Олар тау сияқты үйіліп жатады. Осы тауларды террикон деп атайды. Террикон үйілген жерлер кейде бірнеше шақырымға созылады. Оның құрамында адам денсаулығына зиян келтіретін қоспалар болады. Жаңбыр жауғанда зиянды заттар сумен шайылып, су қоймаға құйылады. Осылайша гидросфера қабығына әсер етеді. Су мен топырақ арқылы бұл зиянды заттар тірі ағзаларға таралып, биосфераға әсер етеді. Пайдалы қазбалар өндіргенде шаң тозаң ауаға көтеріледі. Бұл атмосфераның ластануына әкеліп соғады. Пайдасы мен зиянына назар аударайық. Фотосуреттерді сипатта. Пайдалы қазбаны өндіру қандай жағдайға әкеліп соғуы мүмкін? Осы салдарлардың қайсысын алдын алуға болады деп ойлайсың? Топырақтың опырылуы, карьер, құбырдың жарылуы, террикон. Жоба жаса. Пайдалы қазба өндірілген орындарда болашақта қалай пайдалануға болады? Ландшафттық дизайнер ретінде өз жобаңды жаса. Сен білесің бе? Қазылып алынған кеннің тек 10% ғана қолданылады. Қалған 90% жарамсыз қалдық болып саналады. Бүгінгі сабақтан алған сенің әсерің. Рефлексия. Сабақ көңілсіз өтті, шаршадым. Неліктен? Сабақ қызықты өтті, барлығын түсіндім. Сабақта еш нәрсе түсінбедім, қоңырауды асыға. Сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.